Әр адам алдымен өз өміріне жауапты, бірақ соны біз көп жағдайда түсіне бермейміз. Қарлы боран мен көктайғаққа байланысты алыс жолға шықпау туралы хабарламаға құлақ аспайтындарға не деуге болады? Бүгін Қарағандыда Нұр-Сұлтан бағытындағы тас жолда тәртіп сақшыларына бағынбай жанжал шығарған жүргізушілер жазаға тартылады. Олар жолға шығармаған полиция қызметкерін көлікпен басып кете жаздаған. Бұл күні ауа райының қолайсыздығына байланысты жол жабылған болатын. Соған қарамастан көлденең тұрған көлікті бір топ жүргізуші жолдың жиегіне шығарып тастайды. Тіпті тәртіп сақшыларының ескертуін де елемеген. Амалы таусылған полиция қызметкерінің бірі көліктердің алдын кес-кестеп жатып алады. Алайда ентелеген жұрт оны күшпен жұлқып тартып, бірнеше көлік сытылып тас жолға шығып кеткен. Дегенмен олар алысқа ұзамай ұсталды. Енді басбұзарларды жаза күтіп тұр. Полиция қызметкерлерінің заңды талабын орындамай қарсылық танытқан көлік жүргізушілері жауапкершілікке тартылатын болады. Олардың барлығы анықталып, полиция бөліміне жеткізілуде.